жоғары медициналық колледжінің 109-09 тобының студенттері оқуға құштар аясы барысындағы оқуға құштар адам табысты адам атты кітапхана квилтымызды бастаймыз. Білім адамды алға жетелейтін басты қағидат болып табылады, ал табыс адамның өмір сүруіне, яғни табыс табуына себепші фактор болып табылады. Оқу білім бұлағы, білім өмір шағы демекші, тек қана білім адамды табысқа, табыс табуына жетелейтінін бәріміз де білеміз. Табысты адам тек табысқа өзінің білімімен ақылына жетеді. Оқуға құштар адам табыстады. Қазіргі заманда білім басты орынға қойылған. Кез келген салада жұмыс жасау үшін адамға бірінші кезекте білім қажет. Қазіргі біздің заманымызда болашақ ұрпақтың білім алуына барлық жағдай жасалған. Жаңа атап өткендей, білім ол ешқашан өлмейтін мұра. Қазіргі заман ол білімділердің заманы. Қазір біз білім алып, білімімізді нығайтпасақ, ол біздің болашағымызға зиян келтіруі мүмкін. Егер біз жақсы білім алатын болсақ, келешекте де біз жақсы маман иесі болып, сол мамандығымызбен біз жақсы табыстар таба аламыз. Оқуға құштар адам табысты адам. Бұл жерде айтып өткеніміздей, әрбір оқыған адам ол соңында қандай да бір үлкен табысқа жетеді. Себебі ол біздің оқуымыздың артында қаншама қиыншылық тұрғанымен біз табысын оның міндетті түрде көреміз. Қарап тұрсақ, Абай Құнанбаев атамыздың көптеген өлең жинақтарында білім жайлы айтылған. Себебі білім өмір мәні. Оқуға құштар адам табысты адам деп бекер айтпайды. Егер де біз осы оқуымызды жоғарылата жалғастырсақ, біз өз табысымызды өзіміз табамыз. Сол себепті мен ойлаймын, осы оқуымызды жоғарылатып табысты болуымыз керек. Білімсіз адам қараңғы адам деп бекер айтпаған. Баяғы заманда ата бабаларымыз, яғни ақын жазушыларымыз Абай Құнанбаев, Мұқағали Мақатаев, Шәкәрім Құдайбергенұлы ақындарымыз бізді білімге баулыған, яғни білімге шақырған. Егер біз білім алмасақ, ертең келешекте табыс табуымыз тым қиын болып кетеді. Білім ол өміріміздің мәні. Білімді адам, білім мен табысты бірге алып жүрген адам ертең болашақта үлкен белестерден көрінетін болады. Халықтың кемеліне келіп өркендеп өсу үшін ең алдымен азаматтық пен білім қажет деп Шоқан Уәлихан атамыз айтқандай, білім мен табысты әрдайым бірге алып жүруіміз керек. Білім табыстың көзі. Біз білімімізді жалғастыра отырып, болашағымызды көздейміз. Осымен оқуға құштар адам, табысты адам атты квотымызды жабық деп жариялаймыз.